Сүздерің өткір сенсерден, барлық өнерді еңсерген. Қыздаға арман болған, болыр сұлтан құрман. Ең әдемі ең сұлу, күлкісі берер жылу. Жарқырайды алтынға, қамшат жолды байыға. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Кеш жарық, ханымдар мен мырзалар. Үздік арнада, үздік жоба, жанды дауыс. Және сіздермен бірге үздік жүргізушілер. Нұрсұлтан Құрман, және мен Камша Жолдыбаева. Және де біздің бағдарламаның бас продюсерлері Ринат Гайсин, және де Баян Есентаева. Және де біздің бапкерлеріміз Дастан Оразбеков, Айқын, Сергей Ибрагимов, Кентау, Ерболат Беделхан. Сондай-ақ, ару қыздарымыз Елке Есмахан, Айша Байбосынова, Санда, Луина, және Жанар Дұғалова, бірақ Жанар әлі де шетелде гастрольдік сапарда жүр. Қош әметтеп қойыңыздар. Қашан келер екен, а? Бүгін ең жауапты күн. Бүгін іріктеуден өткен 15 қыз бен 15 жігіт топтарға біріктіріледі. Және біздің тәлімгерлеріміз олардың топтарының құрамына кімнің түсетінін біледі. Сондай-ақ, біздің продюсерлеріміз орындарына ауыстырады. Қалай сонда, Нұрсұлтан, сен іштен шатыстырып алған жоқсың ба? Жоқ. Үштеңе шатастырған жоқпын. Жанды дауысты сіздер күтпеген әлінде тосын сыйлар өте көп. Соны мен түсінбедім. Яғни ұйымдастырушылардың шешімі бойынша Ринат Мырза қыздардан құралған топқа жетекшілік етеді. Ал Баян ханым жігіттерге жетекшілік етеді. Мәссаған. Міне осындай тосын сый болып тұр. Қалай қарайсыздар? Ұйымдастырушылардың шешімі осындай. Күтпеген жағдай болды шыннан да. Бүгін Ринат Мырза ойлап келген, мен білемін. Түсілімнің алдында қазір мен жігіттерді бөліп тастаймын, соны жетекшілік етем деп. Айқын бәрі ақылдасқан еді. Болмады, болмады. Баян ханым өзінің таңдап алған ару қыздарын топтарға бөлем деп келісіп еді. Өкінішке орай олай емес. Енді бәрі керісінше болады. Баян ханым, это сюрприз, который мне не нравится совершенно. Маған да көп ұнамайды ол. Во-первых, я никогда не занималась мальчиками. Начнем с этого. Я профессионал по девочкам. И как на это смотрит мой коллега Ринат? Ринат, какая разница? Соли у вас. Соли у вас. Сіз ешқашанда қыздармен айналысқан жоқсыз деп айтасыз, енді қазір. Жоқ, енді. Бұл жерде Баян ханым үшін қиындау болып тұр, енді Ринат бізге кетер емес. Маған да қиындау, өйткені біздер енді. Нет, я выбирала девочек для себя очень долго, очень упорно. Без оно блема. Я знаю, что с ними делать дальше. Былай жасайық. Енді сіздер алдағы үш апта бойы, өткен үш апта бойы нағыз жұлдыз болдыңыздар. Сын айттыңыздар, ортаның бір шынайы шешім шығаратын тұлғасы болдыңыздар. Бүгін сәт енді ұйымдастырушыларда. Сондықтан сіздер ұйымдастырушылардың жалпы бағдарламаның форматынан ережесінен асып тұрмайсыздар. Біздің көрермендердің қошеметімен сіздерді орындарыңызды ауыстыруды сұраймыз. Тосын сый ұнаса да ұнамаса да ереже сондай. Жоқ, енді соншама еңбек істеп. Өмір болғасы барлығын көру керек, Ринат Мырза. Бұлдың өзде бір кішігірім адреналин емес пе? Баян ханым үшін бүкіл Қазақстан біледі. Баян ханымның қыздардың арасында топтар құрудан мықты екенін, шебер екенін. Енді жігіттердің арасынан көрейік, қандай топ құрады екен. Меніңше талғамы қалай екен? Қызығырақ болатын сияқты, шыннан да. Баян ханым неке түсінді. Қошеметпен ауыстырай, көрілмендер рахаттанып жатыр ғой бұл жерде. Маған ренжімендер енді. Мінекей. Мынау тіпті қызық сайыс болмаған. Мағаннады, мағаннам жатыр, мағаннам жатыр. Сонымен дайынбыз ба? Олай болса, біз бастаймыз. Бұл жанды дауыс бағдарламасы. Бүгін іріктеуден өткен 30 қатысушыға
продюсерлер арнайы сындар дайындады. Өткен аптада біздің продюсерлеріміз қатысушыларымыз үшін 30 әннің тізімін берді. Осы 30 әнді біздің қатысушыларымыз бір аптаның ішінде жаттап алу керек болды. Бұл тапсырмалар қалай орындалды? Оны қазір бәріміз бірге білеміз. Сайыстың ережесі бойынша біздің қатысушыларымыз қазір бір-бірден ортаға шығады, ал біздің продюсерлеріміз қандай ән айту керек екенін айтады, сол кезде сол әнді мүдірмей орындап беру керек. Не деген қиын сәт. Жүректері толқып тұр. Көреміз, қатысушыларымыз толқуларын жеңе алар ма екен? Егер де жұлдыз болғысы келсе, жеңуі керек. Мен оларға сенемін. Онда сіздердің қошеметтеріңізбен біз сайысымызды бастаймыз. Алғашқы болып ортаға шығатын Абылай Құлжабаев. Абылай, ортаға кел. Біздің алғашқы қатысушымыз. Айтып кететін бір жай бар. Барлық әншілер әндерін тек қана бір жарым минут қана орындайды. Енді кезек продюсерлерде. Баян ханым, Ринат мырза, қандай тапсырма береміз? Қандай ән орындайды біздің Абылай? Ну, на самом деле, согласно сегодняшнему сюрпризу, я подготовила список для девочек, а мой коллега для мальчиков. Поэтому нам пришлось обменяться этими списочками. Арине, сейчас я буду объявлять то, что подготовил для них Ринат. Итак, значит, Ринат подготовил тебе такую песню. «Махаббат еле». Жұбаныш Жексенұлы исполняет эту песню. Жұбаныш Жексенұлының «Махаббат еле» әнін орындайды. Абылай, арнайы ортаңа барсаң. Сәттілік. Дархан тадыр сені маған жолықтырды қайда? Өміріме нұрлы көктем болып көрдің айна. Бір сәтке де босай алмай өзін жайлы ойда. Жүрегімде басталды бір майда. Сен түсін гүлім, махамбетің жырым, тудырған олды өлкені. Аямашы қорбаннан көркені, жүрегімнің бар нұрын. Жанарымда сенің жатыр екен менің тағдырым. Жанарында сенің жатыр екен менің тағдырым. Абылай Құлжабаев бір жарым минутты қаншалықты сәтті игерді? Мен ойлаймын, Баян ханым бұндай орындаудан кейін жігіттер жаққа продюсер болып ауысқанға ешқандай да өкінбейді деп. Енді киімге ештеңе айта алмаймыз. Ойға ештеңе айта алмаймыз. Бұл жерде дауыс қайтыңыз енді. Ну, сейчас не важно, как он выглядит, важно, как он это спел. На прошлой неделе он поразил нас своим блестящим вокалом. Он пел песню, если не ошибаюсь, Брайана Макнайта. Уникальный мальчик, на мой взгляд. И мне было очень интересно узнать, а как же он будет петь другой материал. Сейчас я совершенно четко понимаю, что это такой, ну, у нас это говорят, пластилиновый. Он, его можно лепить с разных сторон, в разных направлениях, поэтому я... Абылай, ты молодец. Ты справился с заданием моего коллеги. Очень правильная музыкальная подборка была. Ринат. Ринат мырзаның ешқандай да көңіл күйі жоқ. Қиналып отыр ғой, қазір қыздарға не айтам деп. Жақсы, жақсы. Олай болса, сіздердің қошеметтеріңізбен біз Абылайды шығарып саламыз. Келесі қатысушыны ортаға мен шақырайын. Бұл әдемі Наурызова. Қошеметтеріңіз. Әдемінің әдемі күлкісі, әдемі әнін тыңдайтын боламыз. Әдемі, бір жарым минут. Есіңде болсын, сонымен продюсерлерде кезек. Қандай ән орындайды әдемі?
Баян Мақсатқызы, сізге Диана Шарапованың орындауында «Айтарым жоқ» деген әнді дайындап қойыпты. «Айтарым жоқ» Диана Шарапова орындайтын әдемі Наурызова. Қарсы алыңыздар. Мархабат, сахна сізде. Сонымен әдемінің әні қаншалықты әдемі болды. Бағасын беретін Ринат Мырза. Енді кейбір ноталарды, кейбір ноталарды жеткізбей тастадым. Басында енді қобалжығаны көріп тұр, бірақ сенің дауысына күмәнім жоқ, бірақ әлі де жұмыс істеу керек болады. Біз енді бірге істейміз ғой енді. Бәрекелді, түсінікті пікір, олай болса әдемі шығарып салайық. Қай топқа түсетінді күті әдемі. Ал біздің келесі қатысушымыз... Өте ерекше өткені өзінің бір ерекше қылығымен көрермендердің көзайымына айнала білді. Қарсы алыңыздар, дәл бүгін осы жерде Ақбөпе Әбдіраш. Ақбөпе, көңіл күй қалай? Жақсы. Тамаша, кезек енді біздің... Ринат Мырзада. Иә, Ринат Мырза, тапсырма. Америка Құрама Штатында Майли Сайрус деген жақсы бір актриса, әнші, өзі композитор. Баян ханымыз сол әншінің әнін таңдаған. Әнінің аты Wrecking Ball. Тамаша, тапсырманы түсіндіңіз ғой. Сахна сіздікі, біз сахна сыртына кете береміз. Қошеметтеріңіз. Hit the heart as well. All I wanna do is to break.
Қошеметтеріңіз Ақбөпе Абдыраш. Ақбөпе. Сонымен Ринат Мырза. Кішігірім. Браво, Ақбөпе. Рахмет. Әлде жұмыс істейміз. Қандай топқа қосатын өйленім. Бірақ әдіріші браво. Деп қойын. Рахмет. Жақсы, Ақбөпе, онда топты күт. Ал қазір біздің келесі қатысушымыз Әлішер Батырханов. Қошеметтеріңіз. Сонымен Ринат Мырза өзінің пікірін айтып болды. Қыздарға енді кезек Баян ханымда. Значит так, Әлішер Батырханов сейчас исполнит песню Гая Себастьяна. Мой коллега написал, что он победитель Евровидения, если не ошибаюсь. Нет? Да, он участвовал в первый раз в истории Евровидения, участник из Австралии участвовал в этом году на конкурсе Евровидения. Вот. И песня называется «Tonight». Үлкен жауапкершілік, Әлішер. Саған сәттілік тілейміз. Сахнаға. Рахмет. Oh, everyone's got the problem. There were always something on your mind. But tonight we got us all there. For a leave, I want him more behind. And do what you want. Do what you want. Oh, get on it, please get on it. I don't want tomorrow. Oh, baby, tonight's so good. Tonight's so good. This is one of act to follow. Oh, baby, tonight's so good. Forget tomorrow. We can do tonight again. We can do tonight again. Oh, we can do tonight again. I don't want tomorrow. Oh, baby, tonight's so good. Tonight's so good. This is one act to follow. Oh, baby, tonight's so good. Forget tomorrow. We can do tonight again. Yeah. Oh, tonight's so good. This is one act to follow. Tonight's so good, forget tomorrow. We can do tonight again. We can do tonight again. Forget tomorrow, we can do tonight again. Әлішер Батырханов. Сонымен Әлішер өзінің міндетін атқарып болды. Кезек енді Баян ханымда. Не деген жағымды тембр, я? Какой чудный мальчик, Әлішер. Какой музыкальный мальчик. Как он четко интонирует. Какая у него четкая мелизматика. Мне очень понравился Әлішер. Жақсы, тамаша, Әлішер. Құттықтаймыз. Рахмет. Өзіңнің кезегінді күтетін боласың. Біз жалғастырамыз, енді кезек Алмат Тұрлығожаға келді. Қошеметтеріңізбен ортаға шақырайық Алматты. Алмат. Алматты жанкүйерлері молынан жиналыпты. Сонымен Баян ханым, тапсырма сізден. Алмат, мне очень нравится выбор следующей песни. Спасибо тебе, Ренат. Я услышу свою любимую песню от Рика Эсли «Together Forever». Жақсы, тапсырма анықталды, түсіндің ғой. Дайынсың ғой. Сахна өзіңдікі. Баян ханымды таңғалдыруыңа тілектеспін. Anything you need, all you have to do is say, I know you satisfy every day need. I should waste a single day. So
Don't stop me falling, a destiny calling, a power at the skin tonight. Each never changing, gonna hear him my saying, I want you for the rest of my life. Together forever and never to pass, together forever with you. I don't you know I would live and I know to be together forever with you. Together forever and never to pass, together forever with you. I don't you know I would live and I know to be together forever with you. Алмат Тұрлығожа, тамаша, енді Баян ханымның сүйікті әні екен. Көңіл-күйіңізді одан сайын шарықтатты ма? Алмат, у тебя ужасный английский, конечно. No discrimination. По-моему, твоя первая вещь на английском языке. Ну, да, это очень слышно. Ну, к сожалению, конечно, ты не Рик Эсли, далеко причем. Ну, разве что окрас голоса где-то, конечно, был похож. Тебе не хватило его музыкальности, тебе не хватило его пульсации, тебе не хватило вот этого настроения, да, которое Рик Эсли передал. Но мне кажется, что все самое интересное впереди, поэтому не расстраивайся. Ну, я немножко расстроилась. Тамаша. Рахмет. Оқу курстарына жазыл, ағылшын тілінен. Барлығы жақсы болады деп ойнамыз. Қошеметпен шығарып салайық. Ал біз бағдарламаны жалғастырамыз. Арайлым Мырзахан деген қатысушымыздың да кезегі келіп жетті. Арайлым ортаға. Ал өзімде шатыстырып тұрмын, бірден Баян ханымға қараймын. Жоқ, Ренат Мырза, қандай ән айтады? Арайлым, тағы да қош келдің. Бүгін сенің орындайтын әнің біздің сүйікті Ерке Есмаханның әні. Қандай ән? Бал сезім. Бал сезім. Жақсы, бізде бар еді тапсырмада. Сонымен ортаға. Шымырлатқан, манауратқан жалынымен. Сенім жеті-жеті-жетілерші, сенім кете-кете-кете берші. Шоғында бақытым жалпы, махабасы жан арманым. Жанға дауа табалмадым, жырақтамай жүрші жанымда. Жақтамай жүрші жанымда. Сезіміме бал екенсің, лейла, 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 лей. Бақытыма дән екерсің, лейла, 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 лей. Махаббаттың тұнбас әні, махаббатсыз мұнда сары. Жаға бермей жүрші жанымда. Сүйген жүрек сырласады, лейла, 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 лей. Көңілді арай нор басады, эйна, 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 эйна. Махаббаттың тұн басады, махаббатсыз мұндасады. Жаға бермей жүрші жанымда. Арайлым Мырзахан. Сонымен Арайлым Ерке Есмаханның әнін орындап шықты. Менің ойымша өте жақсы орындады. Ерке бұл жерде пікір қосамайды. Керемет форматын ұнайды маған. Ренат Мырза, сіз не дейсіз? Менің де ойымша өте жақсы орындаған сияқты. Енді жоғары ноталарды кейбіргізе айқайлап шықтым, бірақ ол менің ойымша микрофонмен дұрыстап жұмыс істеу керек. Бірақ ол бұған енді бұл деген жоба ғой. Жобаға да ондай-ондай болып тұрады. Әсіресе жанды дауысты орындаған кезде. Жақсы, тамаша, рахмет. Рахмет, рахмет, Арайлым.
Ендігі кезек Дана Сағымбаева есімді қызға да келіп жетті. Дананы ортаға шақырамыз. Ал, Дана бәрекелді. Мінекі тамаша әдем бол, ортаға шықты. Ринат Мұрза, тапсырма. Баян ханымыз жақсы таңдау істепті. Жақсы бір талғау мен үшін. Атақты Уолтер Афанасьевтің әні. Менің сүйікті көретін бір композиторым. Көптеген әндер жазған. Соның ең танымал әні Hero әні. Mariah Carey-дің әні. Соны орындап берсен, жақсы болады қазір. Тапсырма анықталды. Дана дайынсың ғой. Сахнаға. Жақсы, Данаға алып қосарыңыз болса. Ең қызық жерлерді Дана айтпай қалды негізі, мен ойымша. Дана, бұл сенің өлеңің емес, әлі де жұмыс істеу керек. Мен саған өзім жақсы бір әнді таңдап берем. Өзіңіз бір әнді алып бересіз. Ринат, қайсын ән тауып берем деген естудің өзі сен үшін бақыт деп ойлаймын. Қаншама әншілер осыны күтіп жүр. Тамаша, рахмет. Қазір ортаға шығатын жігіт, өте сымбатты, және де нағыз ер жігіт, өткен оның аты Ерсұлтан. Иә, келсем, келсем. Ерсұлтан Жұмабаев ортаға. Ерсұлтан бас киім киіп кетті, алғашқы іріктеу кезеңінде ерекше шашын түсіме таңғалдырып еді бәрімізді. Әрқашан да стилі өзгеше, маған ұнайды. Баян ханым. Сейчас ты будешь петь песню моего любимого исполнителя Кентала. Ты будешь петь его новую песню «Далида». Далида. Далида, скажи мне да. Баян ханымның сүйікті әндерінің бірі, сондықтан да үлкен жауапкершілік Ерсұлтан. Сахнаға. Ерсұлтан, мен үшін үлкен жауапкершілік. Мені таңдауым бол енді. Керемет ән. Батылдық келеген әншісі бар, жазған адам бар, оның сүйікті айтып продюсері бар, көрермендері бар. Үшеуінде таңғалдыру керек. Үшеуінде, төртеуінде көрмен бірге таңғалдыру керек. Кеттік. Ты тюрьба,
Красоки все твердят, не зная правды той, о чем тюльпаны говорят. Хотел сказать, но ты скорее не поняла. О боже, если б знала, как свела меня с ума Далида. Скажи мне да, Далида. Далида, люблю тебя, искал тебя, такую, как ты. Ерсұлтан Далида әнін орындады. Сонымен орындаушысы жақсы деп отырған сияқты. Сонымен... Видимо, когда ты учил 30 песен, 29 ты лучше выучил, чем это. Действительно, это не твоя песня, поэтому я хочу один-один сделать своему коллеге. Он неправильно подобрал тебе песню. Я подберу тебе другую. Мінеке қарымта қайтарды. Реванш деп осыны айту керек. Дастан да ойланып қалды негізі, Далида деген кезде. Жарайды, қошеметпен сен шығарып саламыз, Ерсұлтан. Жанды дауысты іріктеу кезеңінде мен бұл орындаушыға сахнаға шығып гүл сыйлаған болатын. Содан кейін, есіңде ғой? Менің есімде. Мен ойлаймын, қазір Баян ханымның біраз бір өкінетін сәті болатын сияқты. Өйткені қазір сахнаға өте талантты қыз шығады. Иә, және оны мен хабарлау керекпін. Жақсы, кеттік. Фариза Жоламанова. Фариза ортаға. Ренат Мырза. Сәлеметсіздер ме, Фариза. Баян ханым қандай ән таңдап берді екен, көрейікші. Ең қиын ән. Жанар Дугалованың Үзін көрем әне. Үзін көрем. Түркілдес халықтар арасындағы байқауды жеңіп шыққан ән. Жанды дауысты қалай орындалады екен Фаризаның орындауында. Көреміз. Сахна өзіңдікі. Қадау-қадау ұлылар, түрдегі талай-талай сырлар, шерткен даналарым. Тарау-тарау тарих боп сөйледі сонау-сонау ғасырлардан бабаларым. Қол созып аспанға, айналып тастанға, естіргендей маған. Солар болар заманның өрнегі көктен биек ұстап өткен жалауларым. Жүрегім дүрілдейді, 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 домыра өні көмірлейді. Жүрегімне бірге мәңгілік рухы тірілдейді, тірілдейді, тірілдейді. Жүрегімне бірге айналып бар жұмбақ күйге. Үзім көрем, үзім көрем, бабаларым салып кеткен. Үзім көрем, үзім көрем, даналарым жүріп өткен. Мысқымындарым, айтқадыңдарым алып өткен. Бұл абайларым алтыны білім, жолымен жүр, жолымен жүрем. Әзің көрем, әзің көрем, әзің көрем. Фариза Жоламанова, әзің көрем. Сіз не көрдіңіз, Ренат Мырза? Фариза ғанадасымыздың жақсы үздерін мен де көріп тұрмын. Жаман емес. Фариза, саған да жұмыс істеу керек, бірақ дауысында үлкен бір болашақ бар. Иә, Алла қаласа. Оны біздер көре жатамыз, дүйіміз. Жақсы, әнді жақсы таңдап берген сияқты. Фаризаның да көңілі тоқ, Ринат Мырза да ырза. Жақсы, қошеметпен шығарып салайық.
Ал біздің келесі шығатын қатысушымыз алдыңғы іріктеу сынында тамаша көңіл күй сыйлады. Себебі ол ән айтып жүріп биледі, билеп жүріп ән айтты, ән айтып жүріп биледі. Бірнеше болды, иә, болды ондай. Сонымен ортаға шығатын Әсет Арстанбек. О, Әсет. Бүгінде билейтін сияқты, аяқ киіміне қараған кезде. Сонымен Баян ханым. Итак, Арстанбек Асет, Ринат Мырза, очень хотел, чтобы ты исполнил песню Али Окапова «Биле». «Биле». Көрек онда ортаға шықты, ән айт «Биле». «Биле». Асет Арстанбек. Сезімімді жынлайда Жанам, жаныңда баяу Еріксі жалайда сол қайға Жоқ менің әнімде Боланым тек саған Онайсың сен маған Сен Тағы да тамаша көңіл күй сыйлаған Әсет Арстанбек. Әсет Арстанбек. Ал, Баян ханым. Әсет, очень приятно на тебя смотреть. Знаешь, когда вот картинка совпадает, вот чтобы и ухо ласкало, и взгляд не нервировало, скажем так. Ты очень приятный молодой человек, очень харизматичный, очень улыбчивый, очень артистичный. И так хочется, чтобы наши многие артисты вот вот именно вот так улыбались и были так открыты этому миру. Кзарки, у тебя немного зажат звук. Его надо открывать, с этим надо работать, как говорит... Бзди мне, профессионал дорога. Как говорит Айхан, да, что-то с куполом у тебя не в порядке, да. Высокие ноты, когда да, берешь. Вот это надо выбирать. Но очень перспективный мальчик. Я думаю, что просто ты никогда не работал с профессиональными вокалистами. Это все очень быстро убирается. Поэтому я очень довольна выбором моего коллеги. Отличный кастинг провел Ринат. Спасибо. Рахмет саған, Асет. Енді Ринат мырза не деп жауап береді екен? Отличный кастинг деген сөзге көреміз. Старался дегенім ғой. Жақсы. Әсет шығарып салайық. Біз жобамызды жалғастырамыз. 11-ші болып ортаға шығатын Гүлвира Сағынтаева. Қарсы алыңыздар. Не деген көйлек, не деген... Не деген әдемі қыз. Әдемі қыз. Сонымен Ринат мырза, тапсырманы айтып жіберсеңіз. Бұл тапсырма жай тапсырма емес. Жалпы бұл ән жай ән емес мен үшін. Бұл әнді өзімнің ұстазым Болат Қоқаманов жазыпты кезінде. Қазір ол әнді орындап жүрген Ерке Есмахан. Әннің аты Айша Бибі. Айша Бибі. Ерке Есмаханның екінші әні орындалайын деп жатыр. Иә. Yeah. Yeah.
сол жігіт қолай сүйген айша күлді. Күн сайын көру үшін жасыл үрден. Қоңыр күз жүрек әрен күңіреніп, жасы мен көлеленің жасыл үрден. Қада жан сезім үшін тартыма, бәрекелді, Гүлвира. Гүлвира Сағынтаева. Ринат Мырза. Жаман емес. Кейбір ұзын, бірақ ұзақ тоталарды ұсталмай қалдым. Бұл деген енді ол үшін үлкен бір тәжірибе керек. Осы ән саған төмен емес бұл, төмен емес пе? Бұлай, бағана айтылған. Негізі төмен деу. Негізі төмен деу, иә? Мен де сөйтіп ойлар едім. Ешің етпес, кешеге келесі әндерді жоғарылау айтып, түзелейміз ол. Рахмет. Рахмет. Жақсы, көшірет сөйледі. Шарсылай, Гүлвираны. Нәтиже нүктеміз енді. Мысылдан, есіңде ме біздің іріктеу сынымызда? Классикалық вокалмен қатар эстрадалық вокалды қосып айтқан бір ерекше қызымыз болды. Иә, есімде. Және де оның аты Гүлзат Абдыкарымова. Гүлзат, ортаға. Енді Гүлзат ханымға тапсырма. Ринат Мырза. Сәлем, Гүлзат. Линет атты әншінің Nissan Yamuru әні. Соны орындырып берсен. Nisan yağmurunda ıslanacağım. Yine sensiz bulutlarla dertleşeceğim. Beni ерте бітіп қалады екен, а? Сериал ғой. Гүлзат Абдыкарымова, жаңа бір қырынан көрсеттің тағы да өзіңді. Иә. Тішкер едерім. Гүлзат, чек гүзел. Я думаю, что Баян ханым хотела все-таки показать тебя с разных сторон, поэтому я думаю, что у нее это получилось. Өте жақсы.
Арғарай енді жұмыс істейміз ғой. Құдай қаласа. Жақсы, шығарып салайық. Келесі орындаушымыз Әли Оқаповқа өте қатты ұқсайды деп іріктеу сайысында айтқан болатынбыз. Бүгін Әли Оқаповтың әнін орындап, көрерменнің көзайымына айналған орындаушы болды. Иә. Енді Хамид Сатаев бізді қалай таң қалдырады екен? Сахнаға шақырайық. Бұл жолы Хамид Әли Оқаповқа емес, Бейбіт Қошқалиевқа ұқсайды сияқты. Жақсы. Тапсырма, Баян ханым. Хамид, ты сейчас должен будешь спеть песню замечательного исполнителя Марселя. Песня называется «Бұл өмірде». Жақсы, тапсырма анықталды. Сахна өзіңдікі. Толқындай сарқарайды кел көңіл Тулайды жалындайды Еркіне бағынбайды кел Асау бұл өмір Бұл өмірде сан таралы жол бар Болса дағы жан саналы қолда Алысармыз бенің асыл арманыма Жеткізеді ағарайлы таңға Бұл өмірде Бұл өмірде Бұл өмірде сан таралы жолда Болса дағы жан саналы қолда Алысармыз бенің асыл арманыма Жеткізеді ағарайлы таңда Бұл өмірде сан таралы жолда Болса дағы жан саналы қолда Алысармыз менің асыл арманыма Жеткізеді ағарайлы таңда Бұл өмірде Хамид Сатаев Хамид Сатаев Хамид ортаға. Тамаша, Марсель. Да, Хамид отлично справился с задачей. Хорошая у тебя память. Все 30 песен и так отлично выучил. Песню Марселя. Молодец. Ты знаешь, вот я сейчас переживаю за Али Окапова. Серьезно. Потому что я очень его люблю как артиста. У него действительно появился конкурент на нашем проекте. Спасибо, Хамид. Ты прекрасно справился с задачей. Но Марсель сделал это лучше. Пока. Хамидті шығарып салайық. Келесі біздің қатысушымыз, біздің жобаның кәсіби бишісі ретінде танылып қойған. Аха. Ильяс Омаров. Есімі қандай? Ильяс Омаров. Ильяс Омаров. Ау. Жақсы бейне, жақсы бейне. Көрейік. Я все жду, когда Ринат будет что-то говорить. Только расслабилась, не могу никак привыкнуть к мальчикам. Так, Ильяс Омаров, Джеймс Браун. It's a man's world. Қазір енді сен барынша биде емес, вокал жағынан таңғалдырасын деген ойдамыз. Сахна төріне шақырамыз. This is a man's world. This is a man's world now. But won't be nothing, nothing without a woman or a girl now. Yeah, come on. You see, man made in car
to take us over the road. Man makes a train to carry the heavy load. Man made the electric light to take us out of the dark. Man made some boat for the water, like Noah made the ark. This is man's world, but wouldn't be nothing without a woman and a girl. Тамаша, Ильяс, бәрекелді. This is a man's world, деп ән шырқаған Ильяс Омаров. Қаншалықты сендірді екен? Ильяс, мне сейчас очень трудно найти какую-то индивидуальность, потому что вот до тебя пел мальчик в шляпе, еще другие мальчики пели. Я могу сказать, что песня очень сложная в вокальном плане, и ты достаточно прилично с ней справился. Достаточно артистичный ты, но, мне кажется, немножко пережал. Нужно быть немного легче. Жақсы, Баян ханым, түсінікті. Ильяс, нақты шешімді күт, содан кейін барып қайта жүздесетін боламыз. Шығарып салайық. Бұл үздік телеарнадағы үздік жоба жанды дауыс. Біз жалғастырамыз. Кезекте тағы бір орындаушы дайын тұр. 15-ші болып шығатын Іңкәр Іздібай. Қарсы алыңыздар. Іңкәр, тамаша. Көңілге жақсы сияқты. Көйлектен ақ көріп тұрмын. Ринат Мырза, тапсырма. Тапсырма. Әннің аты сенің ғана. Динара Султанның әні. Сен ғана, Динара Султан, сахнада сен ғана. Тапсырманы орындап шыққан сияқты Камшат. Иә, бір жарым минуттың ішінде қаншалықты өзін ашып көрсетті екен. Қайырмасында жаман емес. Енді өндеудің ішінде бэк-вокал деген нәрсе көмектесті. Диапазоны үлкен емес екен сені, бірақ мен ойымша жақсы, жақсы. Жұмыс істеу керек әрине. Тағы да келесі әнді жоғарылау таңдайтын болдыңыздар ғой. Ол дегенен алдағы уақыт көрсетеді. Қазір ештеме де айта алмаймын, бірақ бәрі де жақсы болады деп ойлаймын. Топқа түсіп ал, содан кейін көреміз деп. Иә. Жақсы, Іңкәрді шығарып салайық онда. Рахмет, Іңкәр.
Келесі біздің қатысушымыздың есте қалмауы мүмкін емес. Неге? Әсіресе ер азаматтардың естерінде. Өйткені оның бие соншалықты әдемі болды. Есіңе түсті ме? Келесі біздің қатысушымыз Малика Есмұхамбетова. Малика ортаға. Келсем. Келсем. Есіңе түсті ғой. Ойымен келсем. Сонымен Ринат Мырза, Маликаға қандай ән? Сонымен Маликамыз Айгүл Иманбаеваның «Арманым» атты өлеңді орындап берсін. Айгүл Иманбаева, мінекей, жанды дауыстатқан құшы рет осы есім аталды. Рахмет саған. Сонымен сахна өзіндікі, Малика. Есмұхамбетова, естеріңізде болса, бірінші іріктеу кезеңінде Баян ханым сахнада би көп болды, ән аз болды деген еді. Ринат Мырза, енді сіздің пікіріңізді тыңдаймыз. Бұл жолы би мүлдем болған жоқ. Топты құрған кезде сен жалғыз емессің ғой. Я, сенің қасында мысалы басқа қыздар болады, сол кезде бір-бірін тыңдау керексіңдер. Ол интонацияға өте-өте-өте қауіпті. Сол үшін бір-бірін тыңдап, менің ойымша жалпы сен ең бірінші ережең ол өз-өзін тыңдау керексің. Содан кейін қасындағы басқа әріптестеріңді тыңдау керексің. Сол, сондай кеңес, Алла қаласа, бәрі жақсы болар деп ойлаймын. Топтың құрамына кірмей жатып, міне алғашқы сабақтар басталып кетті деп айтсақ та болады. Малика, үлкен рахмет. Хабар күтесің енді. Камшат. Yeah. Есінде болса, іріктеу сайысында бір жігіт жалаң аяқ шығып. Қазір. Сәкен Майғазиевтің әнін орындаған болатын. Әрине, есімде. Есімде ғой. Есімде. Иә. Yeah. Продюсердің көзіне түсті. Енді екінші кезең ішінде біраз еңбек ету керек болып тұр. Ортада Мансұр Есқали. Бұл жолы енді аяқ киіммен. Сонымен Баян ханым. Тапсырма сізден, ән бізден. Мансұр, сен қазір Айқынның әнін айтасың. Тамшылап жаңбыр. Айқынның әнін орындайсың. Жарайды. Күлімдеп күлген көлеңке күтем тұншыраған нәзік сәуледе қызарып батты күн жаным қайырлы түн ұйқыға жаныма
өзіңді бір көрсем. Түнерген салғын сезім мені, өзіңді көтіп тұрмын мен. Күті берем өшпейдің өмітті, өзіңе берген соңғы сердім мен. Мансұр Есқали. Иә, хабар арнасы көрермендері ұйқы алдында бағдарламаны көріп отыр. Қайырлы түн жаным деп жақсы айтып өттің. Баян ханым, білем сізде ерлердің арасында кішігірім босаңсы отсыз. Не дейсіз? Я, честно, впервые слышу эту песню. Коллега, где ты ее нашел? Мне кажется, Айқын сам ее не помнит. Ротациясы әлсіз болған ғой Айқыным бұл әнге, да? Я ее нашел в альбоме Айқыны. Ты молодец. Рахмет. Немножко не дотянул. Поэтому Мансур немного не рассчитал, либо не рассчитал твой наставник песенку. Но тем не менее, абсолютно видно, что ты очень перспективный артист. И я думаю, что после нашего проекта наш шоу-бизнес очень оживится, потому что так много талантливых ребят, достойных. И очень хочется всех вас продюсировать, если честно. Я очень попрошу всех моих коллег, так сказать, взять вас на попечение, потому что так жалко такие таланты терять. Столько много проектов, когда мальчики и девочки приходят, а потом они остаются без какой-либо поддержки. Поэтому мне очень хочется, чтобы Мансур остался на сцене. Молодец, Мансур. Рахмет. Мансур сахнада қалу керек. Саған рахмет. Айқын да саған рахмет айту керек. Сен өткені Айқынны ұмытылып кеткен ән жандандырып, көрерменге жақын еттің. Осыдан кейін көрермендер әлеуметтік желіде ғаламторда міндетті түрде Айқынның әнін іздейтін болады. Солай емес пе? Рахмет саған, Мансұр. Тамаша, Мансұр шығарып салайық. Нұрсұлтан, қазір ортаға біздің жобаның ер жүрек қызы шығады. Неге дейсің ғой? Неге? Өйткені ол жанды дауыс жобасында ең алғашқы боп өнер көрсетті. Қарсы алыңыздар, Маржан Қалыбек. Маржан, қалың қалай? Жақсы. Маржанға қандай тапсырыс бересіз? Маржанға Мархаба Сабиеваның әні ұнайды маған. Ұнайды маған. Маған да ұнайды бұл ән. Көреміз, орындап басын, сосын айтамын. Жанарыңды жүрегімде үн қатқан, ұнаттым мен бірақ күнде көңіліңе сыр жатқан. Елеңдеттің, тыңдаттың үлбіреген үніңмен. Сен мен үшін жұмбақсың, жауабын білмеген. Ұнайды маған еркелеткен сөздерің, ұнайды маған жалын көздерің, ұнайды маған бір өзіңе сыр басқан. Ұнайды, ұнайды, ұнайды маған. Себебі сен жасырмайсың көңілдегі барыңды, себебі сен оқсамайсың басқаларға кәдімгі. Сен жалғансың, шынайы осындайсың себебі. Сол мінезің ұнайды, сенсің маған керегі. Ұнайды маған еркелеткен сөздерің, ұнайды маған жалын атқан көздерің, ұнайды маған бір өзіңмен Маржан Қалыбек, қалай, сіздерге ұнады ма? Бір жарым минуттан асып кеттің, бір жарым минуттан асып кеттің. Әрине, бұның бәрі қалжың. Сонымен Ринат Мырза
Сіз не дейсіз? Ұнады кейбір жерлері. Кейбір жерлері. Рахмет. Иә. О, енді алда жұмыс көп қой. Алла қаласа, бәрімізге ұнайтын сияқты енді. Иә. Солай болсын. Жақсы, онда шығарсалық Маржанды. Келесі ортаға шығатын жігіт, үшінші іріктеу сайыс күнінде бірінші болып екінші кезеңге жолдама алды. Қатты қуанды, эмоциясын көрсең ғой кәмші. Дәл қазір сол жігітті ортаға шақырам, екінші кезеңде қуанышы қаншалықты ұзаққа созылады. Соны бір байқап көрейік. Байқайық. Ортада Олжас Бектұрсынов. Баян ханым, тапсырмаңыз. Олжас қазір Мейрамбек Беспаевтың әнін айтады. Анашым деген ән. Жақсы, түсіндің ғой. Кеттік онда, сахна өзіңде. Олжас Бектұрсынов әнін орындап шықты. Тапсырма жақсы болған сияқты. Орындаушысы да Баян ханым, сіз не дейсіз? Олжас анасын жақсы көреді екен. Сезініп тұр. Жарайсың, Олжас. Очень музыкальное исполнение. Это замечательная песня. Этого замечательного исполнителя. Хор. Бәрекелді. Тамаша, Олжас, енді тобыңды күт. Ал біздің келесі қатысушымыз іріктеу сынында ән айтқан кезде оған ешкімде теріс пікір айтқан жоқ. Мәссаған. Иә. Сәуле Жұмабекова ортада. Ортамызға келсең, сонымен Ринат Мырза тапсырма. Мархаба Сабиеваның, тағы да Мархаба Сабиеваның «Қай заман» атты өлеңін орындап бере алады ма? Бір жарым минуттан кейін білеміз. Бір жарым минуттан кейін. Орындап бере алады әрине. Сәттілік. Шала озған, айтшы сен мұнау қай заман. Көненің көзі көшкен, бабамның сөзі өшкен. Мұнау қай заман. Жалғанна заман.
замана. Ал, Сәуле, тапсырманы орындап шыққан сияқты. Сіз не дейсіз, Ренатымыза? Тапсырманы орындады. Өте керемет. Браво. Тағы да теріс пікір айтылмайтын сияқты осы жолы. Браво. Енді қиында өлен саған. Бірақ енді азымыз бірдеме жетпей қалған сияқты маған. Бірақ мынау 2 минуттың ішіндегі мен әйтер сенің ішіндегі қабілетін білдім. Сонымен ары қарай жұмыс істейміз, дайындаламыз. Рахмет. Рахмет үлкен. Қуанышыңызға ортақпыз, Ренат мырза. Рахмет, Сәуле. Келесі шығатын орындаушыңыз жанды дауысқа дейін ұзақ жол жүрді. Әрине, шығармашылық бағытта. Жалпы географиялық десек те қате айтқаныңыз емес. Сонымен іріктеу кезеңінде тамаша өнер көрсетіп, көрермендердің де, продюсерлердің де көңіліне шыққан болатын. Қарсы алыңыздар, сахнада Жарқынай Шалқарова. Сәлем, Жарқынай. Сонымен Ренат мырза тапсырма. Сонымен жақсы тапсырма, жай тапсырма емес. Жарқынай үшін Селин Дионның «Мен берілдім» деген ән, «I surrender». Соны орындап бере алса, бірақ үмітім бар. Жақсы. Үмітіміз ақ. Жақсы топқа түсіремін деп қойсаңызшы. Кеттік. I know I can survive and I didn't hide away from you. You're the reason I go on, and now I need to leave it true. Right now, there's a better time. From this fear, I will be free, and I live again with love. And now I need to leave it ever to you, and ever see. Chance to live again. I'll wait to you. I know you can feel it too. We make it through the thousand dreams. I still believe I make you give them up to me. I hold you in my arms, and if I let go, жеңіл тапсырма болған жоқ. Ренат мырза. Тілімді жұтып қойдым ғой. Шыннан да мен берілдім ғой. Жарқынайдың өзі де әдемі. Болашағы да үлкен. Үлкен әнші болайын деп тұр. Білмеймін мен. Жаныңызда отырған Луина әрең-әрең отыр. Әрең-әрең. Білмеймін мен. Ешінге де айта алмаймын қазір. Сенің қасында кімді қоятынды белгісіз болып тұр. Мүмкін жалғыз өзің шығарасыз. Жалғыз өзің. Жоқ, бірақ ереже бойынша болмайды. Иә, ереже бойынша болмайды, бірақ көреміз енді, көре жатамыз, иә. Сен енді мен үшіннен болған. Керемет пікір. Жарқынай, құттықтаймыз. Ал енді өз тобыңды күтетін боласың.
келесі біздің қатысушымыз Азиз Балтабекұлы. Ортада Азиз. Әрине, жарқын айдан кейін шығып, таңғалдыру екесе күшті қажет еді. Мені Азиз таңғалдырып қойған, мен Азиздің дауысына ғашықпын. Тамаша, олай болса, тапсырма. Баян ханым. Азиз, мой коллега Ренат очень захотел, чтобы ты спел замечательную песню из репертуара группы «Каспий». «Жарығым-ай». Не деген әдемі ән. «Жарығым-ай». Әдемі дауыс, әдемі ән. Сахна төріне. Кетеді бір үміт тайып бері Жалынамын жағада жайып көрі Қаным сыймай барады арнасына Қосылғандай әлеге жайып келі Жарығыма Туман көрлан жүзіңе Шеді ғой жалғыздың жары құдай Неге дасы береді қаным ұдай жарығына Тұрыдым сақынан сұртында, бірақ шарт сондай. Я түсіндім сен неге ғашық болып болғаныңды. Кәмшат, Баян ханым, сіз қандай пікірдесіз? Действительно, мне хотелось, чтобы эта песня продолжалась. Азиз, сколько тебе лет? 17. Ты такой молодой. Все-таки это природа. Природа тебя наградила музыкальностью. Музыкальным вкусом, такой культурой исполнения, манерой, как ты чувствуешь каждый такт, каждую нотку. Действительно, это природа, потому что, скорее всего, ты не занимался вокалом. Вот такие вот у нас талантливые мальчики рождаются. Наша такая земля богата талантами. И я так рада, что этот проект состоялся, и что этот, именно этот проект открывает столько много имен. Азиз, я желаю тебе только удачи. Тебе всего 17. Все впереди. Ал қазір ортаға шығатын жігіттің дауысы ерекше. Қарсы алыңызда. Қазір көресің, қазір көресің. Ахметхан Кенжебеков. Сонымен Баян ханым. Ахметхан. Еще один талантливый наш мальчик. Мой коллега Ренат любит рэп и джей-зи. Поэтому он в точку попал. Давай, Ахметхан. Сахна. The Brooklyn Bulls so for one last time I need you all to work Yeah Who you know President Ho, riddle me that Rest of y'all know where I'm lurking at Can none of y'all mirror me back Yeah, hear me rap, it's like hand you rapping this rhyme I'm young, age, your rap straight to death Back to take over the globe, now regret I'm in Boeing Jets, Global Express
How to catch up with the blueberry, feel like your neck on the low by the yacht, got a triple neck. With a young girl that you expect. Yup, yup, grand opening, grand close. Damn you man, heart cracked, can't open again. Do you go fight up with the hand with no pen, just draw inspiration. Soon you're gonna see you can't replace him with cheap imitation to deep generation. Encore, do you want more? Cook and roll with the Brooklyn boss. So for one last time I need you all the world. Yeah, now what the hell are you waiting for? After me, there should be no more. So for one last time, make some noise. Yeah, what the hell are you waiting for? Ахмет ханның әнін Ревен тыңдадық. Ты ритмичный. Ты хорошо чувствуешь стиль, да, в котором ты работаешь. Поэтому сегодня я буду всем желать только удачи. Молодец. Рахмет. Рахмет, да? Жарайды, Ахмет хан, олай болса, кезегіңді күт. Топ анықталады, қай топқа баратынды біраз минуттан кейін білетін боламыз. Ал біздің келесі қатысушымызды әсіресе мақтаған Серік Ибрагимов. Неге? Өйткені оның аты Серік Гамзазаде. Қарсы алыңыздар ортада. Серік! Жақсы, Баян ханым. Серік, еще одно замечательное открытие нашего проекта. По-моему, понравился практически всем его сырылдайдық саксофон. Я, конечно, не могла этого не заметить. Серик, ты молодец. И сейчас ты будешь петь песню моего любимого исполнителя Элтона Джона «Sorry Seems to Be». Очень красивая керемет песня. Ертелеме кешпе бұл жағдай орын алу керек еді музыкалық байқауда. Тамаша, кеттісі. Do to make you love me? What I gotta do to make you care? What do I do when like me strikes me? And do we define the journey there? Yeah. What do I do to make me want me, yeah. What I gotta do to be heard? What do I say when it's so low? Sorry, it seems so big, the heart is torn. You said so sad. It's a sad, sad situation. In the skin of more and more absurd. Oh no. You said so sad. Wow. Get it soak it over. All it seems to me. Yeah. Sorry seems to be the hardest one. Түсініп отырмын, түсініп отырмын, тамаша. Керек жерге тие білді, керек жерлерге тие білді. Жерлерге, я. Серик, ты такой чудесный, я ж расплакалась вообще. От твоей музыкальности это просто было гениально. Мұндай бізде бірінші рет. Как ты поешь, Серик? Қазір мен де жылаймын. Было ужасно красиво. Это было даже красивее, чем это сделал Элтон Джон. Как хорошо, что ты пришел к нам на проект. Ты замечательный, просто ты очень талантливый, очень. Спасибо. Серік, жарайсын. Сенің өміріңде, жобаның тарихында, тарихи жағдай орын алды. Алтын әтпен жас қойсаң болады. Өте әсерлі бағдарлама болып шыққан сияқты. Менің де көңілім болсайды. Қазір енді келесі шығатын әнші бір көңілді ән айтса екен деп тілеп тұрмын. Бірақ алғашқы кезеңінде ол жігіт те сондай әсерлі
испан елінің есімде отырып алып ән айтты. Әрине, әрине. Қазір оны қайталай ма, қайталамай ма, оны Баян ханым шешет. Сонымен қарсы алыңыздар, ортада Дегдар Жолдасбеков. Қалайсың, Дегдар? Керемет. Сонымен Баян ханым, жиналыңыз. Арғарай жылаймыз ба, әлде керсінше көңіл көтереміз бе? Қандай тапсырма болады? Замечательная песня. Керменбаева Нұржана, «Пай-пай». Пай-пай, шыркын. Енді бір көңіл көтерейікші, тамаша. Енді жыламайтын шығармыз. Жолдасбеков. Баян ханым, кішкене көңіл күйіңіз көтеріліп. Да, Дегдар, ты можешь больше на самом деле. Ты сейчас немного отвлекся. Ты ушел в шоу и немного забыл о том, что еще надо петь. Хотя сделал ты это неплохо. Но поскольку у нас такая хорошая, здоровая конкуренция, очень много талантливых, хочется уже идеальности. Хочется уже придираться к всяким мелочам. Поэтому, Дегдар, я очень тебя прошу подтянуться. Такие талантливые ребята рядом с тобой. Жарайсын, Дегдар. Жылат бағаныңа рахмет. Біздің келесі қатысушымыз іріктеу сынында ән айтқан кезде біздің төрешілеріміздің барлығы және біздің көрермендеріміздің барлығы тұрып қошемет етті. Иә, оның дауысы шынында да зор. Қазір ортаға шығатын Динара Намиялы. Я, дұрыс айтасың. Ақ көлік, естеріңізді бі? Қызыл бешпет. Қарағамыз олды. Сонымен, Ринат Мырза. Есімде болса, 2009 жылы Еуровидение байқауында Армениядан Инга және Ануш дуэті. Екі апалы сіңілі сондай арнайы бір дуэт құрған. Сол кезде «Нор пар» деген өлеңді орындаған. Соны орындап берсен, бес деген баға қоямын. Иә, Динараға әрқашан да қиын тапсырмалар өтеді. Оның алдында әдемі қыз, үш қыздың орындап шыққан әні болса, енді қайтадан екі қыздың орындаған әнін бір ғана қыз орындап шығады. Динара, сәттілік саған. Tell me nothing, how can I smile when you wander alone? I wanna dance, but don't dance to
артық ештеңе қосудың қажеті жоқ. Барлығы түсінікті болды. Ринат мырза, енді сізге тек қана қасына кімді қоссам болады деген сұрақ. Number one деп таңдаған адамыңыз енді қазір өзгеріп кеткен жоқ па, Ринат мырза? Number zero деп қойсаңыз. Отыз өлеңнен осы өлеңді жаттау деген ол үлкен бір батылдық, еңбек. Мен таптым кіммен қосатынды, Динараны әзірше айтпай қояйын, бірақ білемін. Динара енді ешқандай сөз, ешқандай, тек қана браво, браво, брависсимо. Тамаша, Динараны шығарып саламыз, бәрекелді. Жиырма жетінші болып шығатын орындаушы іріктеу сайысында тойынан кейін, үйленің тойынан кейін, бірден жанды дауысқа келіп өнер көрсетіп, екінші кезеңге жолдама алған болатын. Мұндайды ұмыту мүмкін емес. Бүгіндері отбасылық өмір, бірақ салмақ қоспаған, жағдай жақсы екені көрініп. Үлгірген жоқ әлі. Көйлегі, жейдесі әппақ таптаза үтіктелген. Әрине. Сонымен бүгін қандай әнмен таңғалдырды бұл жігіт? Қазір көреміз. Ербол Салықбаев. Баян ханым. Сейчас Ринат очень хотел, чтобы ты спел песню из репертуара замечательной певицы. Зовут ее Луина. И песня называется «Кель Жанума». Жақсы, тапсырман алдық. Сахна көрерменді сені күтуде. Өзіңді ойлап, жылым салып төзімді ұндалам. Сені ұнатамын жасырмадым, жасыра да алмадым. Қиялымен мен қасыңдамын. Жансыным менің саған әлім, қасыңдан алыстадым. Ұнылмадым. Жан дүниемнің тұншын алып, келегені тұлымды алып, кеттің алыс, болып кеттің алыс. Жүрігімнің жалып алдың, бар дүниеме сұры салдың. Сұранамын кешір мені, сұранамын кешір. Қуанышым бол, жұбанышым бол. Сұранамын кешір мені. Сонымен түсінеміз. Отыз ән, бәрін жаттап үлгеру қиын. Иә, сөзін ұмыт қалғаным үшін Баян ханым. Да, Ербол. Кешіретін сияқты. Әркімнің... Сұранамын кешір мені деді. Кешірмеймін, Ербол, потому что это твое отношение. Все другие участники выучили все песни. Поэтому тебе пока небольшой минус. Я такие минусы не пропускаю. Все строится из мелочей. Человек, который не выучил материал, это человек безответственный. Я прощаю тебя. В первый раз... Это нехорошо, сразу тебе скажу. Поэтому, Ербол, я желаю тебе только удачи. И думаю, что такого больше не повторится. Прошу прощения у всех. Луина очень расстроилась. Особенно, да. Луина ханымна кешірім сұраймын. Сондай өзін кінәлі сезін тұр. Ербол, бәрі, бәрі жақсы болады. Тамаша. Басы қатты болса, аяғы тәтті болады деген үміттеміз. Рахмет, Ербол. Келесі әншіні, мен ойлайым, атын айтып шақырғаннан көрі, бейін көрсетіп шақыру керек сияқты. Шакира! Біздің теле жобаның Шакирасы
Бота Шүренова ортада. Бота, мен сенен жақсы жасадым деп ойламаймын. Ол жаң, қазір өзің көрсетін боласың, өнеріңді тағы да. Тапсырма қандай болар екен? Баян ханым, бір ерекше бір ән дайындап қойыпты. Франция елінен келген ән. Заз деген әншін, жәуеу деген өлені. Соны енді қазір тыңдап көрейік. Бота, сахна төріне шақырамыз. Таңғалдыр, Бота. Ринат Мырза жымиды, күлді. Бұл жерде не істеді екен Бота? Өте керемет орындау, өте керемет ән. Жалпы сенің тембрында бір ерекшелігі бар. Білмей тұрмын қандай екен, бірақ оны алға қарай дәлелдейміз. Кіммен қосатынды әлі белгісіз, бірақ ойланып көрейік. Керемет, тағы да брависсимо. Сонымен біз пікірді тыңдадық. Ринат Мырза екінші кезеңде Ботаға жоғары баға бере білді. Бұның өзі қуанышты жағдай. Ботаның даусы әлде де біз үшін жұмбақ болып қалды. Сондықтан да келесі айналымды күтетін боламыз. Рахмет саған, Бота. Егер мен қателеспесем, Кәмшат, келесі болып сахнаға шығатын қыз іріктеу сайысындағы бір таңдау барысында өте қатты қобалжыды, өткені Баян ханым екі қыздың арасында таңдаған болатын. Бірақ дәл осы қыз жеңіп шықты, екінші кезеңге жолдама алды, өзі қатты қуанды. Екінші кезеңде өзің қалай ұстайды екен, көреміз. Мөлдір Құлниязова. Сонымен Ринат Мырза, Мөлдірге қандай тапсырма береміз? Мен ойымша ол Баян ханымның тек қана Баян ханым емес, менің де сүйіп көретін әнім. Көлегі де осы әнге сәйкес сияқты. Мөлдір, сізге атақты әнші Лара Фабианның «Жөтем» әні. «Жөтем». Керемет ән. Сәттілік, Мөлдір. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime.
suis pas tu vois que je t'aime comme ça tu vois que je t'aime comme ça. Ал, Ринат Мырза, мөлдір әнін орындады, жөтем. Шын мәнде жөтем болды ма? Я, жөтем болды. Әннің бірінші бөлімінде менің ойымша азмыс бір әңгіме сияқты бір білдіру керек еді. Я? Бұл әндетіп емес. Әрине ол, әнінің ішінде сазы бар, нотысы бар. Бірақ әуенінің ішінде менің ойымша ол екі бөлімге. Екі бөлімнен құрылады. Сонымен бірінші бөлімінде азмыс бір әңгіме сияқты өз жайлы айту керек еді деген ойым. Бірақ керемет жөтем болды. Әлі де әрі қарай жөтем бола берсін. Жөтем болсын, дауысында ешқашан жөтел болмасын деп қояйық. Шіркін! Ақынды қасиеттерің оянып жатыр ма? Ал енді Кәмшат, хабарлашы, хабарлашы, соңғы үміткер. Соңғы үміткер, соңғы нүктені қоятын қатысушы негізі қызықты. Іріктеу сынында да нүктені соңғы қойған. Аха. Я, қазір ортаға шығатын Нұрсұлтан Жексенбин. Нұрсұлтан. Міне саған бейне Нұрсұлтанның. Сонымен... Баян ханым, есіңізде ғой, әйгілі Кенталдың Пухличогы. Здравствуй, Пухличок. Пухличок сейчас будет петь песню Айкына. Асылым. Хорошая песня, моя любимая. Көздеріңді жалына арбап мені сені іздеймін өмірдеріне махаббатын балына арбап мені сені іздеймін жарып келші жаныма келші жаным жалып тұршы күніңді бұл әрдайым жастығының лалы гүлер әрдайым жанып төрші өніңді әрдайым асылым ғашығым айтшы маған ашылып қайда іздеймін сені асылым ғашығым айтшы маған ашылып қайда іздеймін сені жарық берші жаныма келші маған жарық тұршы өлдімі көп әрдайым жастығының лалы гүлет әрдайым жанымдағы жазыл күлде әрдайым Я, басқаша орындалды. Айқынның әні қалай болды екен? Хорошая была точка. Я. Подняла мне настроение. Нұрсұлтан, ты сделал интерпретацию свою. Ты молодец. Вообще, человек, который делает свою интерпретацию, это, скорее всего, личность. А у тебя есть свое видение на эту песню. Ты совершенно иначе ее спел. Даже сравнению не подлежит, потому что абсолютно получилось по-другому. Нұрсұлтан, ты молодец. Мне кажется, что спел такой робот с большим сердцем. Очень красивая песня. И спасибо Нұрсұлтану вот за такую интересную интерпретацию. У тебя есть свое лицо в этом проекте, это однозначно. Это спасибо однозначно, Нұрсұлтан. Жақсы, тамаша. Біз Нұрсұлтанды шығарып саламыз.
жастарды еңсерген қыздарға арман болған бұл Нұрсұлтан Құрман ең әдемі ең сұлу күлкісі берер жылу жарқырайды алтынға Кәмшат жолды байыпа Мінекей, құрметті көрермендер, Хабар арнасындағы «Жанды дауыс» жобасының екінші кезеңі өз мәресіне жетті. Бүгін 30 қатысушы продюсерлердің тапсырмасын орындады. Бүгін олар топ-топқа біріктіріледі. Ал продюсерлердің шешімі дайын болса, біз қатысушыларды сахнаға шақырамыз. Қатысушылар ортаға! Ең-ең-ең қызықты сәт орнайтын болады қазір. Топ-топқа біріктіріледі. Жараса ма, жараспай ма, оны үшінші кезеңде білетін боламыз топтар. Бірақ мақсат қазір, басты мақсат продюсерлерде. Сонымен кімнен бастаймыз? Қыздардан, жігіттерден, кімнен? Кім дайын, кім батылырақ? Ринат Мырза, бастаңыз. Жақсы, мен бастайым. Бес топ құрылды. Бірінші топ. Бірінші топ. Иә. Оның атын мен Ерке тобы деп қояйыншы. Ерке тобы? Иә. Ерке тобына Арайлым Мырзахан. Ортаға шықсаң Арайлым, қошемет деп қояйық. Арайлым. Әдемі Наурызова. Және Сәуле Жұмабекова. Бұл бірінші Ерке тобы. Бұл бірінші Ерке тобы. Жақсы. Енді екінші Айша тобы. Айша тобы. Айша тобы. Аттар керемет. Дана Сағымбаева. Фариза Жоламанова. Және Ақбөте Әбдіраш. Айша құттықтаймыз. Үшінші топ. Бұрын бұл топтың аты... Санда тобы деп қояйық. Мөлдір Құлниязова. Бота Шүренова. Және Малика Есмұхамбетова. Міне қызық. Yeah. Yeah. Билей алатын қыздар ғой ең басы барлығы. Сол. Келесі топ. Төртінші топ. Луина тобы. Маржан Қалыбек, Үнкәріз Дубай, және Гүлзат Әбдікәрімі. Енді үш қыз бірден ортаға шықсын. Үш қыз ортаға шықсын, қалған үш қыз. Ортаға шығыңыздар, келіңіздер. Енді, иә. Үш қыз қалған ортаға шықты, бұлар кімге тиесілі болады? Сол басымызға жетпей тұр. Бәріміз де білеміз, үш апта бойы Жанар қарындасымыз, Жанар Дұғалова қарындасымыз біздің жобамызда болмай қалды. Әрі қарай осы үш қыз тәлімгерсіз болады. Өкінішке орай, бірақ бір кішкентай құпиямдап жіберейін, бұл топқа ақыл мен кеңесті беретін өз болам. Өзім беремін. Міне керемет қыздар. Бағы жанған қыздар деп айтсақ болады. Сондай шешімге өзімді келіп отырмын. Бізге қызық болып тұр. Сонда биді де өзіңіз қойып бересіз бе қыздарға? Жоқ, биге енді бишілеріз, арамызда бишілер бар ғой. Мен былай теория жағынан, басқалайда жағынан кеңестерді беремін. Іске сәт. Алда тек қана жұмыс. Оқы, оқы, және оқы, және шаршамау. Сол, ең керегі сол. Рахмет. Өшіретін де, өсіретін де, соңғы топты Ринат Мырза өз болып отыр ғой. Көреміз енді, қалай болатынын. Жалпы, жақсы бәсекелестік болатын сияқты, әр топтың өзінің бір ерекшелігі бар.
бие бар, сұлулығы бар, даусы бар. Көреміз енді қызық бәйге болатын сияқты. Өте қызық болатын сияқты. Ендігі кезек, Кәмшат. Жігіттерде. Баян ханым топтарды қазір анықтайтын болады. Посмотрите, какие они все разные. Баян ханым болса, басқаша бөлетін беді. У меня глаза все время здесь, потому что я очень хорошо знаю этих девочек. Ренат, ты молодец, ты мастерски справился. Вот просто как будто ты всю жизнь на моем кресле сидел. Вот ты просто молодец, вот профессионал, я тебя завидую просто, понимаешь? У меня просто не было выбора, Баян. Ты замечательно справился, вот я бы ровно так же их и поделила бы. Но у меня сейчас другая задача. Девочки, я желаю вам удачи, вы молодцы. Мое сердце все равно будет с вами. Но свою душу я отдаю к мальчикам. Итак, начнем с Айхана. Айхан там тоба. Айхан. Значит, Айхан, запоминай. В группе Айхана будет Манзур Есхали. Олжас Бектурсынов. И Дегдар Жолдаспаев. В группу Серик Ибрагимов идут Нурсултан, Ильяс Омаров и Алишер Батырханов. Шляпа дома. Серик, у тебя замечательный состав. Поздравляю. Выткин Серик, ты вас на шляпа. Да. Ербулат, твои Азиз Балтабекуло. Самый молодой наш участник. Хамид Сатаев. И Ерсултан Жумабаев. Замечательный состав. Ох, ох, борьба у вас будет жаркая, конечно, представляю. Кельсимон. Переходим к Кенталу. Кентал, твои Аблай, Кулжабаев, Азамат, Турлукожа. Алмат Турлукожа. Извиняюсь, Алмат. И Серик. И Серик. Тот, кто довел меня до слез. Бұл енді Кенталдың тобы болатын, е? Жақсы. Ортаға шықсын. Қалған ну, үшті. И наши три мальчика. К сожалению, Достан улетел срочно на гастроли. Не дождался своей группы. Замечательный состав. Асет, Ербол и Ахмеджан. Биші жігіттер, ой, биші жігіттер. Вы будете работать с Достаном. Я вас, ребята, поздравляю. У вас замечательные наставники. А у вас замечательные составы. Замечательные просто. Я всех поздравляю и желаю всем только удачи. Мне топтар да, тәлімгерлер де анықталды. Енді тәлімгерлер де өз топтардың жанына барып тұруды сұраймыз. Өздеріңіз көрдіңіздер, қазір қарап отырса, қазақ эстрадасы тағы да бір 10 топқа бай түскен сияқты. Бірақ қаншасы қалады, қаншасы қазақ эстрадасын әрмен қарай өнер көрсетеді, оны уақыт көрсетеді. Тамаша, енді мінекей біздің әншілеріміз топ-топ болып өнер көрсетеді. Келесі аптада дәл осы уақытта 5 girls band және 5 boys band өз ара сынға түседі. Біз оларға сәттілік тілейміз. Жанды дауыстап жүздескенше. Аман сау болыңыздар.